металды алғаш меңгерген көшпенділер дейді. Өткен біздің жерімізде ашылып жатқан самородоктар болған. Аса үлкен аумақты алып жатқан Сарыарқа аумағы орталық Қазақстан ежелгі дәуірлерден бері тау-кен кәсіпшілігі дамып, металл қорытылған аймақтардың қатарына жатады. Металл бізге цивилизацияның ең алдыңғы қатары. Себебі металл арқылы біз біріншіден территориямызды кеңейттік. Ұлы дала, ежелгі металлургтер мекені. Жыл санаудан шамамен 1200 жыл бұрын адамзат тарихы үлкен өзгерістерді басынан өткерді. Табиғатта өзгерістер орын алып, жерді пайдаланудың жаңа ережелері және мемлекеттік құрылымдардың қалыптасуы сияқты түбегейлі өзгерістер орын алып жатты. Адамзат баласы әбден игеріп алған қола металдан жасалған бұйымдар мен құрал саймандар, тұрмыстық заттардың қолдан саясы тарыла бастады. Ал оның орнын алмастыратын жаңа металл керек еді. Қола бұл күнде қолданыстан шығып қалған жоқ әрине. Жұрттың қолында қола бұйымдар көп еді. Бірақ ол заттарды қайта-қайта ертіп, құя беруге келмейді. Киімнің түймесінен бастап, үйін ұстап тұрған шегесіне дейін қоладан құйып келген адамзат осы бір кезеңде дағдарысқа ұшырады. Дәл осы металл таппай дағдарған уақытты ғалымдар қола дәуірінің апаты деп сипаттайды. Евразия кеңістігінде жаңа айттым ғой, енді қалай көрінген жерде бола бермейді. Енді ең негізгі өндіріс осы Қазақ даласында болған. Сондықтан дағы басқа жерлерде қола металын жасап өндіру процесі тек осы мына қазір Қазақ жеріндегі өндірілетін қалайға тәуелді болған. Ал өндірістің шахталардың біреуінде көп, біреуінде аз, немесе жаңа кен орындарын ашу үшін уақыт керек деген сияқты. Енді қазіргі заманның өзінде дағы рудасы бір жерде бітіп қалатын болса, сондықтан ол бір өндіріске біраз әсерін етеді ғой. Сол сияқты сол қола дәуірінде дағы мысалы бір жерде қалай өндірісі тоқтап қалатын болса, екінші жерден ашып оны өндірісті былай жүйеге келтіргенше біраз уақыт өтеді. Сондықтан дағы алғы жергілікті деңгейдегі дағдарыстардың болуы мүмкін. Мені бүкіл әлемдік апокалипсис деп айтуға болмайды. Олар енді журналистер о кезде асыра сілтеп жіберген болу керек. Дегенмен дағы осындай дәл уақытында, дер кезінде сондай сауда саттықтың экономикалық қарым-қатынастың нәтижесінде сол жерге шикізат бара алмай қалса, ол әрине бұл жалпы циклға әсер ететін сөзсіз. Қазіргі заманда да солай ғой. Пирамидалар соққан, ғажап қалалар көтерген адамзаттың жетістігі енді басқа биікті бағындыра бастады. Яғни темірді игерді. Оның мысал ретінде қазіргі Қазақстан жеріндегі Алат қонысын ерекше атап өтуге болады. Дәл осы жерде темір қорытатын өндіріс ошақтары орналасқан. Бұл осыдан 3500 жыл бұрынғы заман. Сонымен Алат қонысы. Бұл жұрттың темірді игеруіне табиғаттың өзі мүдделі болғандай. Қараңыз, мына таудың өн бойы қоңыр қара тастардан тұрады. Бұл басқа емес, темір рудасының дәл өзі еді. Бұл енді бүгінгі заман. Қола дәуіріне тиесілі Алат қонысының қазіргі күйі. Негізі, бұл тарихи нысанға археологтар 1980 жылдары-ақ күрек салған. Бұл ескі мекеннен пештер, ошақтар көп табылды. Бірақ ешкім осы шағын ғана қоныстан әлем тарихына өзгеріс әкелген жаңалық жасалғанын білмеп еді. Археолог Сағындық Жауынбаев көп жер ошақтарды зерттей жүріп, түсініксіз бір қожды жиі ұшыратады. Анықтай келсе, басқа емес темір балқымас екен. Мұндай жаңалықты жапон ғалымы Ясюки Мураками естіп, біздің елге келеді. Спектрлік анализ жүргізеді. Расымен, пеш түбіндегі қож темірдің тап екендігі осыдан 3500 жыл бұрын қорытылғаны расталды. Профессор Япония Мураками 2 жыл жұмыс істеді бірге, Жауынбаймен бірге. И радиоуглеродный анализ өткізіп айтты. Осы пешті бірінші рет болат істегенде 3,5 мың жыл өтті дейді. 3,5 мың жыл шығарған болат 2 жер ғана. Қазақстан мен Израиль дейді. Но оған уақыт керек дейді.
тағы дополнительный исследование өткізіп, нетіп, сосын мен уже айтам дейді. Қай жерде бірінші шығарам дейді. Дүние тарихында адамзат осыдан 3000 жыл бұрын темір дәуіріне өтті делінген. Ал Алат қонысындағы темір балқымы 3500 жыл бұрын алынған. На территории нашей страны Біздің жерімізде өмір сүрген ежелгі металлург бабаларымыз қола дәуірінің соңында темір металын игере бастады. Яғни басқа әлемнен 500 жыл бұрын темір соға бастағанбыз. Как я уже опять говорил, раньше на 500 лет. Металлургия ісінде көшпенділер өзге көшпенділерден 500 жыл алда болғанын Алат қонысы дәлелдеп отыр. 1-2 ғасыр емес, бақандай 500 жыл темірді ерте меңгеріппіз. Әзірге тек 2-ақ пештің орны. Біз енді амандық болса, тағы да сол жерлерде осындай қоныстар бар. Солардан 3-4 осындай қоныстар табылса, онда біз дүние жүзіне айта аламыз. Мінекей орталық Қазақстан алғашқы темірді балқытқан темірдің отаны деп. Анау мысалға нені айтып жүрміз ғой. Энеолит дәуірінде Ботай қонысы жылқыны бірінші қолға бағындырған, үйреткен, мінген деп. Сол сияқты бізде осылай айтуға правамыз бар. Егер тағы бір қоныс немесе пеш табылса. Адам өте ұзақ уақыт қола металына тәуелді болды. Темір, одан қай жағынан алсаң да артық еді. Бірақ темірмен жұмыс істеу өте қиын. Мүлде жаңа технологияны қажет етті. Ең әуелі мыс пен қалайыны балқытуға кәдімгі ағаш отының қуаты жеткілікті болса, темірге бұл аздық етті. Темір соғу үшін жаңа отынның түрі керек еді. Ол ағаш көмір болатын. Ол кәдімгі бұта шырпыдан қарағанда ұсағырақ әрі өте қатты жанады. 1000 градустық ыстық береді. Ағаш көмір ағашты шала жағып, арнайы әзірлеген, көбіне ұсталықпен, зергерлікте көрік жағу, яғни от қыздыру үшін пайдаланатын отын түрі. Ұсталар жерден ұра қазып, оның ішіне әрілі ұсақты етіп жарылған ағаш бөренелерді қалап қойып, сосын онысын лаулатып жағады. Қызып жанған кезде үстіне жас бұтақ, жапырақ тастап, жалыны шықпайтында етіп тұмшалайды. Көміршілер оттың лаулап жанбауын қадағалап, жалын шыққан жерлеріне суланған саз балшықпен сылап, жалынды басып отырады. Осылайша ауасыз кеңістікте жалыны шықпай бықсып жанған ағаш шала жанып, бойындағы бүкіл дымқыл су кеуіп, бірақ күлге айналмай көмір түріндегі отырға айналады. Сонымен пеш ішінде әуелі ағаш көмірді, сосын үстіне темір рудасын, оның бетінен тағы да көмірді қойды. Ошақ қызған кезде темір рудасы жартылай еріп, қош күйге түсті. Темір мыс қалайы сияқты су болып балқымайды. Өйткені осындай күйге жеткізу үшін 1500 градустық температура қажет еді. Ал 19 ғасырдың соңына дейін адамзат мұндай ыстықты ойлап табалған жоқ. Сонымен темір қола сияқты балқымайды. Яғни темір металл өндірудің мүлдем бөлек технологиясын тудырды. Темір өзіне дейінгі металға мүлдем ұқсамайтын. Мысалға мыс пен қалайыны араластырып 1000 градуста балқытатын болса, ал темір мұндай температурада ерімейді. Оған 1500 градус керек. Ал 1000 ыстықта темір кені тек қожға айналушы еді. Осы затты екінші қайтара тағы ошаққа қойды. Сосын қызып тұрған келпекті балғамен ұрып соғып, әуелі бойынан қоқымды қақты. Дәл осылай ұрып отырып, керек қалыпқа келтіретін болды. Сөйтіп, темір мен көмір жер бетінің бейнесін өзгертіп жіберді. Ұлы даладағы ит тұмсығы батпайтын ормандар металл құю үшін жаппай оталды. Қазіргі шөлейтті дала ежелгі бір замандардағы бабаларымыздың қауырт әрекетінің жемісі. Далалықтар темірді жер бетіндегі басқа өркениеттерден 500 жыл бұрын меңгеріп, игеріп алды. Темірден осылай тұрмыс бұйымдарды, қару-жарақтарды өркениеттің алдыңғы қатарына шығарды. Темір құрсанған көшпенділерге ешкім қарсы тұра алмады. Осы арада сұрақ, қола дәуірінде далалықтардың қолында мыңғырған жылқы болды. Бірақ көшпенділер неге қола дәуірінде емес, темір ғасырында ғана таныла бастады? Себебі тым қарапайым. Қоладан жасалған әбзелдер атты уландыратын. Мұндайда тұлпарлар көпке шабалмайтын. Қалай темірді меңгерді, қалай ауыздық, өмілдірек темірден соғыла бастады. Осылай көшпенді енді өте ұзаққа баралатын болды. Біздің бабаларымыз атты үйреткеннен кейін олар үшін жаңағы пространство жоқ. Аттың арқасында өзінің транспорты бар.
транспорт болғаннан кейін олға қай жерге барам десе де барады. Жағы көрші елдермен сауда жасайды. Оларға алып барады өзінің мәдениетін, олардың мәдениетін алып, олар жаңағы тез дами бастайды. Более продвинутый дейді ол кезде. Жаңағы қалада тұрған адамдарға мәдениетке қараған кезде көшпенділер барлық жерге жаңағыны таратып отырады. Таратып отырып өзінің мәдениетін, басқа мәдениетті алып, бәрін қосып, одан да күрделі мәдениетті, одан да күрделі әдістерге жетіп отырған. Соның арқасында өте байып отырған. Байып жаңағы балыстау жағынан басын, металл жаңағы өңдеу, оны жаңағы алу деген сияқты, соны бәр жан жағынан болсын. Соның кейін жаңағы транспорт жағынан ат үйреткеннен кейін оған жаңағы арба ерткеннен кейін оның үстінде үй болады, андай-мындай әр кете береді, күрделі. Олардың жағдайлары өте жақсы болған. Темір қоладан қатты, әрі пошымын жақсы сақтайды, майса бермейді. Ең басты артықшылығы, бұл металл жер бетінде ең көп таралған металл. Міне, осы металлды пайдаланып жатқанымызға 3-ші мыңжылдыққа аяқ басып отырмыз. Сол өркениеттің бастауына үлгі боларлық ескерткіштердің бірі Алат қонысы дедік. Бір таңғаларлығы, Алат пештері тым шағын көлемді, қазан шұңқыры бар болғаны 40 сантиметр. Металлург Аманжол Жұман 1980 жылдары осы Алат қонысын археологтармен зерттеуге келеді. Расымен, осындай құжыраларда темір балқытылды ма? Тексермек болып эксперименталды ошақ тұрғызады. Алайда диаметрін 1 метр етіп ұлғайтады. Пеш неғұрлым үлкен болса, соғұрлым ағаш көбірек саламын. Сөйтіп, оттың қызуын көтерім деген қисынға салдым дейді өзі. Бірінші рет көргенде мен таң қалдым. Қалай, мынандай кішкентай пештің ішінде 1000-ға дейін температура көтеріледі деп, ондай болмайды деп, үлкендірек істедім мен. Үлкендірек істеп, бірінші жыл соны өткізгенде температураны көтере алмайдым. Екінші рет келгенде пешті кішкентай істеп, одардың размерін бәрін қалай істеді, біздің бабаларымыз солай істегенде температурасын мен көтердім, 1000-ға дейін көтердім. Сонда мен қуанып қалдым. Мен қарағанда пештерді қателесті ғой деп, сол үлкендірек істеймін деп. Сонда ішінде ағашты көп сияды, неседі, онда әкесі болмайды. Онда кішкентай істеу керек, ондай температурасы бәрі көтеріліп неткенде, көтергенде мен өзім таң қалдым. Қандай ақылды технология істелінген. Шағын пеш, ағаш көмір, оттың қызуын 1000 градусқа дейін көтерген. Бұл температурада темір рудасы балқымайды, бірақ жібіп, кедір-бұдыр қожға айналады. Соны қайта қыздырады 1000-ға дейін. Енді не істейді? Бір тасты алды, мына жерде мынаны крицаны қойды, екінші таспен ұрады. Ұрғанда шлак бар ғой, шлак деген. Бұл ішіп кетеді. Одан енді пышақ істей алады. Темір металын дайындау жолы қиын болғанымен, мыс қолаға қарағанда өте берік әрі жеңілдеу еді. Темірді бірінші ойлап тауып, қолданысқа енгізген далалықтар жер жаһанда теңдессіз күшке айналды. Темірді игеру, қару-жарақ өндірісін тым жеделдетіп жіберді. Жебесі темірден соғылған көшпенді 300 метрдегі жауды жайратып салды. Ал оғы қоладан құйылған қарсы тараптың атқан жебелері ауырлықтан жетпей қалып жатты. Ерте темір дәуіріндегі металл өндірісінің шарықтау шегіне жеткен уақытында алтынмен апталған теңдессіз бұйымдар жасалды. Ерте көшпенділердің салтанатты тұрмысы мен терең дүниетанымынан сыр шертетін бұл туындылар адамзат баласының таңғажайып жетістігі деп бағаланады. Металл атауларында, металл балқыту ісінде сенесіз бе? Бірде-бір араб парсының термині жоқ. Алтын, мыс, мырыш, қалайы, темір, сынап, күміс. Қысқасы, осындай металдардың 20-ға жуығының атауы тап-таза түркі тілінде. Бұл дегенің қазақтың арғатасы темірші болды. Сол металдарды өзі тауып, өзі игерді деген сөз.